адам бойындағы баға жетпес қасиеттердің біреуі қарапайымдылығы және кішіпейілділік деп айтуға болады. Кішіпейілділік Толстойдың айтқандай әрдайым адамды әдемі, сұлу көрсететін қасиет. Бұл қасиетті Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның өзінің бойынан да көреміз. Әрдайым кішіпейіл қалпынан танбағанын хадистерінде де кішіпейілікке шақырып, кім жандай өзін кішіпейіл ұстайтын болса, оның дәрежесін, абыройын Алла Тағала биіктетеді деп ескерткенін көреміз. Мұхаммед пайғамбар алейхиссалам бұны тек сөзбен ғана айтып қоймаған, әрі оны іс жүзінде өзінің өмірінде де көрсеткенін көреміз. Мына жарлы жақыбайлармен әрдайым бірге болып, солардың мұң мұқтажына қарасқанын, жетімдерге қарасқанын, жесірлерге көмек бергенін, не осы жағдайларынан барып, кім шақырса да барғанын, сол үйге қонақ болғанын көреміз. Атқа мінсе артына адам мінгестіргенін көреміз. Ешқашан жаңағы мен пайғамбармын деп дандайсу болмағанын, көкірек керу болмағанын көреміз. Қайта әрдайым мен Алланың құлымын деген, құл деген түсінікпен өмір сүргенін көреміз. Тіпті бір жолы жерге отырып, ас жерге отырып тамақтанғанын көрген бір кісі, құл сияқты тамақтанғанына таң қалып, соны айтқан уақытында мен құлмын деп айтқан, мен Алланың құлымын, әрі құл екенімді ешқашан ұмытпаймын деп сондай мағынада айтқан сөздерін кездестіреміз.